Еліміздегі әрбір үшінші адам банк картасымен төлем жасайды. Өйткені қолайлы ақша операциялары тез жасалады, уақыт үнемделеді. Бірақ мұнда да шикілік бар болып шықты. Ақпараттық технологияның ебін білетіндер сіздің пластикалық картаңызда қаражатты екі асауы әбден мүмкін көрінеді. Сондай жағдайға тап болған азамат бізге хабарласты. Толығырақ Айдын Тонтайтегі айтады. Өміріміз таппыр пластикалық картаға байланып қалғандай. Ақша аударамыз, есеп айыру қала берді жалақына алу үшінде осы қызмет түріне жүгінеміз. Ал осы пластикалық картаны өзіңіз ашқызып, өзге жағын қолданса, уақыт өте келе келтірілген шығынды орта жолдан қосылған алаяқ емес, заңды есеу төлеуі жиі кездесіп жатады. Кредитке карточка болды менде, ішінде 75 мың теңге ақша болды. Керек уақытында пайдаланып ұстап жүрдім, бірақ мен бір күні жоғалтып алдым, бірақ қай күні, қай жерде мен қалай жоғалтқанымды білмедім. Бір себептермен керек болып әлі картамыз деп жоғалтып алғанын көзім жеткіздім да. Телефонда өзім сол банктың жеке кабинетіне кіріп, өзімнің шотыма қарасам, 75 мың теңгеден менде 35 мың теңге қалды. Сирек кездесетін ойын түрлері. Банк картасына шабуыл жасау соңғы кездері жиі болады. Байланысқан іс-әрекетсіз ақ, банк карталарындағы қаржыны әпсәтте өптеп кету, қала берді алданып қалу табан асты. Радио толқыны арқылы жақын қашықтықта қаржыны жымқыру мүмкіндігі бар құрылғыға түк емес дейді IT саласының мамандары. Кез келген қол сөмкеге сиып кететін бұл қызмет түрі әр адамнан 5000 теңгеге дейін ақшаны құпия сөзсіз шешіп алуға қауқарлы. Осындай терминалды қолданып, PayWaf технологиясын қолдайтын карточкалардан 5 сантиметр аралығына жақындату арқылы қалаған сомасын шешіп алуға мүмкіндік бар. Оның сақтану жолдары да бар, әрине, бірақ та қазіргі таңда көп адамдар біле қоймайды. Тіпті мұндай іс-әрекеттің болатындығы жасырын емес дейді банк саласының қызметкерлері. Байқасақ, төлем картаны қорғау мүлік иесінің өзіне ғана қажетті дүние екен. Байқау белгісі бар карточкаларда ғана орналасқан. Карточканы тауып алған жағдайда сауда орындарында, егер карточкада қаражат қаншалықты жеткілікті болса, соған дейін сауда жасауға болады. Ақша шешетін құрылғы бойынша жақын ара қашықтықта, егер қалтаңызда тек қана карточка өзі болған жағдайда шешіп алу қаупі бар. Сол қаупының алдын алу үшін карточкаларыңызда, әмияныңыздарда немесе қорғаныш қабатында ұстау қажет болады. Елімізде 1993 жылы пайда болған бұл пластикалық карта әр адамның басында қос-қостан бары жасырын емес. Күннен күнге қатары артып жатқан карточкалар адам өмірінің ажырамас бір бөлігіне айналуда. Осы орайда төлем картасы арқылы елді алдау оқиғасы жиі тіркелуде деген құзырлы орган өкілдері мұндай жағдайлар назарда екендігін алға тартады. Құқыққа қарсы әрекетін іске асыру үшін көптеген осындай әрекеттерге барады. Қазіргі таңда полиция қызметкерлері бірнеше осындай қылмыстық істі тергеп жатыр. Мәселен, бізде бір жәбірленуші арыз жазған. Алаяқтардан сақтану жолы кәдімгі банк қызметкерлері ұсынған қауіпсіздік ережелерін назарда ұстау деген мамандар пластикалық картаға мұқият болып, әрекетсіздік танытпау керек деп кеңес береді.